Хей, барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Назғой. Бүгін біздер Балерина Капучино деген ТикТокта хит болып жатқан, міне, осы Балерина Капучино деген қыздың түрмесінен қашатын боламыз. Видеоға лайк басып, комментарий жазып, подписка басып, қоңыраушаны все дегенге қойып қойыңыздар. Менің видеоларым сіздерге хабарлама болып келеді. Сосын менің кешегі салған влогыма да лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Мен сіздерге 10 лайк, 10 подписка дедім. 10 мың деп жатқан жоқпын, 100 мың деп жатқан жоқпын. Хотя болсын 10 лайк жинап беріңіздер, мен сіздерге күшті-күшті видеолар саламын. Мынау, міне, Бобрито Бондито дейді. Мынау, атын ұмытып тұрмын. Аты еді осының, ё-моё. Бонека Амбалабу дейді, Крокодило Ананасино, Дин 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 дун, Мадин дин дин дун, Тун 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 Сахур, Капучино Ассасино, Балерина Капучино, Тралалево Тралала, Тун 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 Сахурдың мықты түрі, Бір-бір Патапим, Бомбардиро Крокодило, Лири Ларила. Бұның бәрі брейнроттардың арасына кіреді. Не, Балерина Капучино деген бізде қыз, міне, көзі қып-қызыл болған. Ойбай, ішінде не болып кеткен, ё-моё. Міне, кофенің ішінде жуынып жатқаны бар. Ойбай, дауысын естіп жатырсыздар ма қазір? Мынаның дауысы не бәле? Аңғарыңыздар, билеп жүр. Әйтеуір білмеймін. Мына жақта, міне, кнопканы басыңыз дейді. Мына жақта тун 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 сахурдың мықты түрі. Бұлар өте көп. Фрико, Камео, Бурфо, Фонтео деген бар. Сосын так, Жирафа Чулесте деген бар. Балерина Лололо деген бар. Бұл енді жігіт түрі. Оның үстіне качок ол. Міне, мықты, сильный. Сосын Трипи Тропи Тропа Трипа Трулимеро Труличина деген бар. И сосын тағы қандай түрлер бар еді? Көп, өте көп брейнроттар уже миды жеп бітті біздің. Миды жеп біткен, бітпегенімен қоймай, брейнрот дегенді айтып кетейін. Брейнрот деген адамды телефоннан шығармайтын, зомби қылып жіберетін деген сөз. Ай, өлдің ғой. Ай. Мынаны қараңыздар, кәдімгідей Барриден аумайды ғой. Ай, қалай өліп қалдым? Қалай өліп қалдым мен? Түсінбей қалдым. А, қатты жақын тұрмау керек. А, ой. Брейнрот дегенді енді біле жатарсыздар. Міне, балерин, ойбай. Балерина Капучино, Капучино Ассасино деген. Ойбай, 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 ілгер. Так, так, так. Тұрайықшы. А то өліп қала бердім ғой. Так, уже екі қателік кетті. Ай, бәрі розовый ғой. Неге қара? Неге хайва? Тралалево, тралала тұр. Енді ондай сөздерді айтуға болмайды. Айтып жүрмеңіздер, мен айтқан соң. Не тұр? Акула бас. Қараңыздаршы, қатып қалған ба? Тун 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 сахур, капучино, ассасино, тралала, тралала. Айтпақшы, мана айтқандай, бір-бір Патапим мен тун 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 сахур екеуі бауыр ма деп айтып жатқан шығарсыздар. Бұл екеуі бауыр емес. Бір-бір Патапим деген кәдімгі ағаш болады ғой. Сондай ағаштар. Ал Тун-Тун-Тун Сахур деген андай қырылған ағаш, андай сырты алынған ағаш тұр. Мына қараңыздаршы, Балерина Капучиноның қасында Тун-Тун-Тун Сахур кішкентай сияқты, иә. Так, бірақ қазір Балерина Капучино мен Тун-Тун-Тун Сахур екеуі әлі, короче, махаббат дегенде, махаббат деп айтайын енді, кішкене ұялу деген жоқ бізде қазір. Қазір енді бірақ Балерина Капучиноның апасы да бар, ағасы да бар. Ол да Балерина Капучино, артын білмейді екенмін, атын дұрыс білмеймін мен. Ойбай, қасқа кекіріп жібердім мен, короче. Ух, не Тралалево деп айтайыншы бұны. Ең бірінші шыққан Бомбардиро Крокодило, Тралалево Тралала дегендер ең бірінші және крутойлары. Олар өте жаман, мына біздің төбемізде тұрған құдайды жамандап тұрады. Оларды айта бермеңіздер, біреу айтса, айтпа деңіздер. Айтып жатса, ініңіз, ағаңыз, апаңыз, сіңліңіз болады ғой, сол кезде айтпа, ол жаман сөз деп айтыңыздар. А то олар айта береді, айта береді, олар уже жаман болып кетуі мүмкін. Әсіресе Аллахты жамандамай, керісінше сабақтарыңызды оқып, сәл-пәл демалуға болады енді. Андай не істеп, бір сәл-пәл андай. Достар, біз жалғастырамыз. Короче, мен мана паузаға қойып не істеп үлгердім, мыналардың бәрін сөндіріп үлгердім. Енді бізде, короче, енді өтеміз ары қарай. Мен ары қарай білмейді екенмін, тек Барридікіндей шығар деп. Шынымен де Барридікі сияқты. Хотя мыналар, мына темірлерді, трубаларды розовый қылмапты, қалғанының бәрі розовый ғой. Тек мынау мына кіретін жақ сұр, сосын мынау сұр, ой, андай қоңырлау ма. Мә, мынау мыналар тіпті розовый қылып тастаған ғой, еще лазер сияқты қылып қойған ғой. Алдап, аны алдап қалдым мен. Так, опа, мынандай заттар бар екен, бірақ бұлар донатқа. Так, мінеміз. Ай, кірдік. Так, түсеміз. Ух ты, мынаның бәрі жиналып қойыпты ғой. Мә, енді Тун-Тун-Тун Сахур, сен аспазшы болып кеткенсің ба? Жазғанда Тунг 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 Сахур деп жазылады, ал айтқанда Тун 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 Сахур деп айтылады екен. Мә саған басыңа! Ай, ұрмашы, ұрмашы, братан, ұрмашы, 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 Балерина Капучиноңды алып кетемейді. Ұрмашы, ұрмашы, брат. Ойбай, ай, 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 кете, кете, кет бар. Жарылып кетті. Ағаш болып қалай жарылып кетті? Өртеніп кету керек қой. Ема, асы лазер ма, сондай бір бәле екен. Так, мына үсті неге мынандай? Лестница да. Так, лестницаға мінеміз. Енді Балерина Капучиноның өзі қайда сонда? Ух ты, лазер, лазер. Чуть-чуть қалды тиіп кетуіне. Тиіп кетсе, қайтып бастаймын ғой. Әлі өлген жоқпын, прикиньте, достар. Мен әлі бір рет те өлген жоқпын. Басқа ойындарда көп өлемін. Енді шынымен айтайын, көп өлемін прям. Так, мыналарды алып, ана жаққа қой дейді, мақұл. Бізге қойғызып қояды екен бір түрмеден қашу үшін. Түрмеге осындай нелерді кім қояды? Мәссаған, қараңыздар, балерина капучино. Мәссаған, өлеңін айтып жатыр өзінің. Мәссаған, жеме. А, қамалдым мен. Мәссаған. Ай, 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 ай. Мәссаған, балерина капучино. Тап, тап, тап деп жатыр. А, айтпақшы, глорбо, фрукто, дрильбо деген бір қарбыз бар. Бір түрлі, осыларды кім шығарды екен? Бір какой-то психтар шығарған сияқты ғой. Өлме, өлтірме дейді. Тьфу, міне өлтірмеймін. Ойбай, қасқан робот екен ғой, ё-моё. Ух ты, машина бар екен. Кеттік, қаштық машинамен. Газуй, газуй. Газуй, біз сүртіп тұрады екенбіз ғой, ё-моё. Мә, тастың бәрі розовый ғой мына жақта. Тырс. Так, банан, бананита, дольфинита және шимпанзини банани. Бургер енді жоқ. Аха. Бургер жоқ. Шимпанзини бананита, дольфинита, алмадан кім бар? Алмадан ешкім жоқ, по-моему. Apple pen, pineapple pen, big pineapple, apple pen. Дейтін бар ғой ютубта. Сондайды білетін болсаңыздар, лайк басыңыздар. Так, үстін көрсетіп кетейін. Так, үстінде вертолет бар екен. Так, вертолетпен ұшып кетеміз ал. Ал не болады? Барынша көрсетіп жатырмын. А қаяққа ұшып бара жатыр ал? Мәссаған, басқа кетіп қалдық біз. Анау, яғни ұттың деп тұрған ғой, міне выход дейді. Выход. Міне шығып кеттік. Ей, балерина капучино, көріп тұрсың ба мені? Міне шетінде басы тұр, кофе. Міне өзі балерина капучино негізі әдемі. Көп адамдар айтады, ол өте жақсы дейді. Негізі енді жақсы шығар, бірақ ол әйелдерге тіл тигізеді екен. Ал біздің осымен видеомыз бітті. Сау болыңыздар, менің мына бірінші каналыма тіркеліп кетіңіздер. Всем пока!